алтыннан ардақты, күмістен салмақты, асыл достарым. Баршаңызға сәлем, өздеріңізден әртүрлі бейне баянның шығу жайлы айтылатын бэкстейдж бағдарламасы. Және мен Қазақстан Медиа Академиясының түлегі Азель Даниял. Біз бүгін елімізге танымал жас әнші Нұрболат Абдуллиннің орындауындағы «Сағынған шығарсын» әніне түсірілген бейнебаян жайлы әңгімелейміз. Біреуге сыңарсың, біреуге ұнарсың, сонда да сен мені сағынған шығарсың. Әдемі де әсерлі туындының қай жерде түсірілгенін бейнебаян режиссері Мерей Мырза әңгімелейді. Ол бейнебаянды біз Түркияның, яғни Стамбул қаласында түсірдік. Ол бейнебаян түсіруге бізге бір үш күндей ма кетті. Үш күндей кетті. Үш күнде түсірдік Стамбулдың бірінші күн, төртінші күн, яғни бірінші күні біз локация дейді ғой. Түсірілім алаңдарын, жерлерді бәрін бір көріп, бізге ол жақтың Түркияның азаматтары, яғни көмектесті, сол жақтағы кино, клип түретін, реклама түретін, продакшн есімі Осман Бей ма, есімі ұмытып қалдым қазір шыны келгенде. Ол бірнеше ай өтіп кетті, 8 айдай болды ол бейнебаян түсірілген. Сол кісілер көмектесті, бізге бәрін аралатып көрсетті, мына жерде түсіресіңдер, мына жерде болады, мына жерде болады. Ол жақта 27 аудан дей ма, сондай. Бізде мысалға Алатау ауданы, Әуезов ауданы деп ауданға бөлінеді ғой, бір Алматының өзінде. Тура солай, ол жерде 27 аудан екен, сол 27-нің барлығын аралап, мына жерде жақсы, мына жерде жақсы, мына жерде біз түсіргенбіз, мына жерде болады. Мына жерде күн батып жатқан кездегі пейзаж күшті деп өздері көрсетіп, көмектесіп, қол ұшын берген болатын. Сөйтіп сол кісілермен бірге таңдастық, одан кейін сол жерде бірінші күн сол түсірілім алаңын таңдасақ, одан кейінгі қалған 2-3 күн біз бейнебаянның сюжет бойынша уже түсіріліміне кірісіп кеттік. Яғни, иә, 3 күн аха. Солай болды. Дана халқымыз қыз қылығымен сүйкімді деп бекер айтпаса керек. Көрермен көңілін өз сұлулығымен жаулаған бейнебаяндағы бойжеткеннің қалай таңдалғанын бірге білейік. Ол бастан бұл қызды Қазақ аруы байқауына қатысқан кезде көргенбіз. Бір жағынан оның сұлулығы, оның сымбаттылығы, оның көзінің жанарының ерекшелігі, яғни қазақи болмыс, қазақтың қызы, шашы ұзын, қолаң шашты, кәдімгі қас қиылған. Айдай сұлу қазақтың қызы, Айгерім деген қыз. Сол қызды таңдады, сол қызды нұсқап, мына қыз қалай болады деп бірге таңдастық сол кезде. Бірден екеумізге де ұнай қойды Нұрболат. Өйткені неге оның сырт келбетіне қарап, ол сөйлемесе де оның қазақ екен, қазақтың сұлу қыздарының бірі екен бірден айдан анық көрінеді. Сол уақиғаны әдейі Стамбулда жасатып, кішкене өзімізше бір эксперимент жасағымыз келді. Сол енді сәтті ойдағыдай шықты деп ойлаймын. Өйткені YouTube-тағы комментарийлер, Instagram парақшаларында комментарийлерді оқсақ, біразының көңілінен шығып, біразының біздің не айтқымыз келген, сол бәрі астары айқындалып, көрерменге түсінікті болған сияқты. Сол нәрсені бізге өзімізге жазып жатты, біздің айтқымыз келген дүниені. Бейнебаянды дәл осындай нұсқада түсіруді өз ісінің мықты маманы Мерей Мырза ұсыныпты. Басында Нұрболаттың бас әнді алып келді, маған не істесек болады деді. Сосын кейін ойланып отырып, оның басы қатып кеткен. Әрі ойланған, бері ойланған, қалай айтсаң, не істесек деп. Сосын мен айттым, бұны енді түсірсек, әрине Түркияда түсірсек жақсы болушы еді дедім. Стамбулда түсірсек тіптен керемет болар еді деп едім. Оған бірден ұнай қойды. Сосын кейін онда болды, сол жаққа бір амалын қарастырайық деп дайындықты бастап кеттік. Сөйтіп тағыны ол енді алдын бірнеше уақыт бұрын дайындық басталды осы Алматы қаласында. Сосын кейін уақиға желісін онда құрастырайық
Сосын кейін операторымыз да бар, Қанатжан деген Мырзағалиев екеуміз бар. Қыз жігіттермен бірге отырып ақылдасып, не істесек болды, қалай болды деп. Тағы да Нұрболатпен кездесеміз, тағы да Нұрболатпен кездесеміз. Әртүрлі сценарий кездескен сайын әртүрлі оқиғалар, әртүрлі сценарийлер келтіріп. Әйтеуір тоқ етер бір идея өзіме де қатты ұнады, осы бейнебаянның желісі. Сөйтіп осы бойынша қалай болады, Нұрболат деп едім, оған да ұнап қалды. Былай болсын. Өйткені сөзінің әннің мәнін мағынасынандай отыр. Ішінде мынандай инструменттер бар екен, мынандай минорный неде партитурада ойналынған екен, яғни әннің атмосферасын ашу үшін осындай болу керек, ол қыздың кішкене мұңы болу керек. Неге ол сағынған шығарсың деп, өйткені ол елін сағынған қыз деп сөйтіп келдірдік. Содан бірден ұнай қойды, әйтеуір жаман емес, сол ойлағанымыздай бәрі жақсы шықты. Толық аяқталған, дайын, әдемі жұмыстың артында қаншама маңдай тердің жұмсалғанын бірі білсе, бірі білмес. Бейнебаян түсіру оңай деп ойласаңыздар, қателесесіздер. Бейнебаянның ең соңғы сахнасы ұзақ түсірілді. Өйткені Нұрболат келіп тұрады, одан кейін қыз келеді, екеуі бір-бірін көру керек, сосын сол сәтте. Нұрболат сахинаны берейін деп жатқан кезде түріктің актері келіп алып кету керек деген сол сахна ұзақ түсірілді. Неге? Біріншіден актерлардың енді мизансцена дейді ғой, тұратын точкалары дейді, нүктелері сол жерге келмей қалып жатты. Одан кейін күн, енді Түркия болғаннан кейін ала бұлтты, көбінде күн ашық, бірақ бұлт жауып қала береді. Жан жағының айналасының барлығы теңіз болғандықтан сол күн ашық кезде общий план дейді ғой, үлкен планды, жалпы планды түсіріп аламыз да, крупный планға көшкен кезде қайтадан бұл кіріп кетеді, бірақ та жауын жауып кетеді, сөйтіп қиналып қалған сәтіміз болды. Сосын оны қайтадан түсірген сәттеріміз де болды сол сахнаны. Сосын кейін дұрыс келмей қалады, дұрыс тұрмай қалады деген сияқты. Басында енді белгі точкасын бәрін енді түсіндіріп көрсетесің, бірақ кейде технический жағы болмай қалып жатады деген сияқты. Жел соғып кетті, сондай бір біресе бұлт шапты, сондай бір жауын себелеп өтті, сіркілеп өтпелі жауын, сөйтіп әйтеуір әупіріңде бәрең дегенде түсіріп шыққан болады. Сондай ақ Мелей ағамыз бейнебаянда өз рөлін жақсы сомдаған түрік азаматы жайлы да баяндайды. Ол біздің Түркиядағы досымыз, Юсуф деген жігіт. Біз Алматыдан осы, ол негізі бізге Алматыға келіп, осында біз бірге дастарқандас болып араласқан болатынбыз. Көбінен мен емес, мен сол Түркияда таныстым, содан жақын араласып кеттім. Бірақ біздің ортақ таныстарымыз көп екен. Маған дейін енді Нұрболат жақсы араласқан екен, таныс екен. Сөйтіп біз барғаннан бізді күтіп алып, жанымызда көмектесіп, қол ұшын беріп жанымызда жүгіріп жүрді. Сосын кейін Түркияның актері керек еді, осылай дедім. Ол өзі де осы Хайдет, ұмытып тұрмын, бір-екі телехикаяларда ойнаған екен. Екінші пландағы актерлерді, сосын кейін эпизод актерлеріне рөлдерде ойнаған екен. Сосын кейін онда көрейікші, сен өзің қалай ойнай аласың ба, осылай деп оған бір репетиция жасатып көріп едік, алып кетті бірден. Бастапқы ең бірінші барған күні ғой. Біз локацияларды көріп келіп, кешкісін отельде жиналған кезде сол кезде бір осындай актерлар бар деп бізге ана жақтан адамдар көрсетіп бастады. Сол кезде мүмкін сен ойнап көресің ба, қалай ойнап бердің деген кезде, мен өзім де ойнай аламын. Ойнаған болсында қандай деді, ұмытып қалдым, Денис ба бірдеңе деген бір ұмытып тұрмын. Шыны керек телехикаяларда, жобаларда ойнаған екен, полный метрлерде, толық метражды фильмдерде ойнаған екен. Құрметті көгілдір экран алдында тағатсыздана күтіп отырған көрермен, назарларыңызға Нұрболат Абдуллиннің Сағынған шығарсын бейнебаянын ұсынамыз.
алармыз. Жетер жаным, еркелеме, езілме, келмейтіндей, көрмейтіндей кеттің кезінде. Енді мені өтінемін, мазалама сені ойлап, қиналып жүрмін өзімде. Маған дауыр, саған дауыр білемін, амалғанша шымшылап тұрғаным мен күлемін. Мен сенімен дос болуға келсем, қиналмасын мені сүйген жүрегім. Біреуге сыңарсың, біреуге онарсың, сонда да сезімге адалмыз, әлі де аманбыз. Кездейсоқ бір күні кездесіп қалармыз. Өткен ойлап, жасалдың ба жанарға, қайта менді оңай емес өмір мағанда. Шын сүйгендер бір-біріне қосыла берсе, махаббаттың мәні қалмас мұнау ғаламда. Маған дауыр, саған дауыр білемін, амалғанша ішімшылап тұрғаным мен күлемін. Мен сенімен дос болуға келсем, қиналмасын мені сүйген жүрегім. Біреуге сыңарсың, біреуге онарсың, сонда да сен мені сағынған шығарсың. Бэкстейдж бағдарламасы үздік музыкалық бейнебаяндардың шығу жайлы айтады. Отандық әуенді сүйіп, міндетті түрде өз әуеніңізді шырқаңыз. Өздеріңізбен бірге болған Азель Даниял. Амандықта жүздескенше, достар!